Good morning, dear students. Қайрыл таң балалар. Бүгінгі біздің тапсырмамыз. Dear diary. Қымбатты күнделік. Но 116-шы беттегі 20-шы және 21 ші тапсырманы орындаймыз. Осы біздің бүгінгі сынып және үйі жұмысымыз. Осы 20-шы, 21 ші тапсырманы орындау. Кәнеке, 20-шы тапсырмаға қарайық. Қарайық. <coughs> жиырмасыншы тапсырмада мәтін берілген мына жерде лили өзінің бір күндік өмірін иә күнделікке өзінің туралы жазған сол бойынша оқып шығайық қәнекей Dear Diary – қымбатты күнделік im in my room now and I'm listening to music мен өзімнің бөлмемдемін қазір дейді және мен музыка тыңдап жатырмын Mom and dad are in the living room анашым және әкешім қонақ бөлмесінде they are watching TV. олар теледидар көріп жатыр Liam is reading a book Liam кітап оқып жатыр Charlie is sleeping чарлиі ұйықтап жатыр он the сufa диванның үстінде Nanny isn't watching tv няня теледидар көріп жатқан жоқ she's in the garden she she is picking flowers for her room ол бақшада ол гүлдерді өзінің бөлмесіндегі отырғызып жатыр дейді everyone is very happy today барлығы бақытты бүгін дейді love lily дейді сүйіспеншілікпен lily сонда ол күнделігіне өзінің күнделікті не жазы, не істегенін жазып тұрады екен енді бірінші тапсырмада мына жымасыншы тапсырмада бізде алт бес сұрақ берілген осы мәтіннен қайсысы дұрыс соны таңдап қор шаймыз. Жаз жазбаша орындаймыз кітапқа орындауға болмайды дәптерлеріңе мысалға қараймыз lily is listening to music не степ жатыр лили не степ жатыр музыка тыңдап жатыр меді, жүгіріп жатыр меді. ол музыка тыңдап жатқан етіне, сондықтан мына сөзді қоршадық екіншіде мам ән dad а слиpинg үйқтап жатыр ма жәлде watching TV, теледидар көріп жатыр ма қайсын істеп жатыр соны сыңдар, иә Лием и sin reading. өлең айтып жатыр ма же немесе кітап оқып жатыр ма чарли ұйықтап жатыр немесе балмұздақ жеп жатыр ма няня роза балық аулап жатыр немесе гүл отырғызып жатыр ма дұрыс сөзді қоршап жазамыз иә бірінші listening to music деп дұрыс жауабын бірден дұрыс жауапты қоршаған дұрыс сөздерінде жазамыз кітапқа орындамаймыз келесі тапсырма 21 бірінші жаттығу complete the sentences with or o not сөйлемдерді дейді and және or, немесе but, бірақ деген сөздермен толықтыр дейді предлогтармен иә сөздермен толықтыр дейді сөйлемдері толықтыру біз. мағынасына қарай толықтырамыз everyone had cola but i had just water дейді барлығында кола болды дейді But, бірақ i had just менде су ғана болды дейді де. біріншіге батты қойған екенбіз екіншіде do you want me fish or dinner fish for dinner? Де. сен кешкі асқа балық қалайсың ба немесе ет қалайсың ба иә немесе немесе деген сөз ол or, иә осы сөзді жазасында is blacky your pet dog or your pet cat Yes, it would be war. or болады екен иә is your birthday on friday сенің туған күнің жұма күні ма Or болады иә Or болады екен немесе деген болады екен or on saturday немесе немесе сенбі күні ма дейді қайрат және дана болады иә мына жақта және деген сөзді қоямыз Ахи осында i didn't әр like, әрдайым болымсыз сөйлем болған кезде ағылшын тілінде бат деген сөзді қолданады екенбіз предлогты қолданады екенбіз ә, i didn't like the bagas but the cake was yummy мен бургерлерді ұнатпаймын дейді бірақ бәліш өте дәмді болды дейді түсінікті ғой иә тапсырма түсінікті болса осыны орындаймыз мына 21 бірінші жаттығуды орындаған кезде бірден сөй, толық сөйлем көшудің қажеті жоқ бірден қойған сөздеріңді жазасыңдар мысалға біріншісінде бат екіншісінде ор тура осылай маған дәптерлеріңе орындаймыз жібереміз goodby